Жолдауда айтылған оң өзгерістерді жүзеге асыруда Қазақстан Халқы Ассамблеясының қосар үлесі зор. Бұл туралы Ақтауда өткен аймақтық семинарда айтылды. Батыс өңірлердің басын қосқан іс-шараны ел президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы ұйымдастырды. Жиында мемлекеттік тіл саясаты, ұлтаралық қарым-қатынас, ішкі көші-қонды реттеу мәселелері талқыланды. Көшпелі кездесу орталықтан Шалғай ауылдарда да өткізілмек. Наша главная задача. Мақсатымыз қоғамда болып жатқан соңғы өзгерістерді халыққа түсінікті тілмен жеткізу. Жергілікті басқару жүйесі мен ассамблея хатшылығы арасындағы байланысты дамыту да басты назарда. Ұлтаралық қарым-қатынас, дінаралық қарым-қатынас, жалпы елімізде болып жатқан әртүрлі саяси ахуалдар, оның шешу тетіктері, жаңа механизмдерді қарау бұл біздің жұмысымызға оң әсерін тигізетін болады.